Рахымжан Қошқарбаев Ақмола облысына қарасты Тайтөбе ауылында дүние есігін ашқан. 4 жасында анасы қайтыс болып, әкесі бетінен қақпай тәрбиелеген. Әкесі 1937 жылдары репрессияға ұшырап қаза тапты. Соғыс алғаш басталғанда майданға өз еркімен барғысы келсе де, 16 жастағы жігітті соғысқа жібермеген. 20 жасында кіші лейтенант шенін алып, шығыс майданға аттанады. Қошқарбаев 3-ші Беларусь майданында шайқасты және Берлинге бірінші шабуыл жасаған сарбаздардың қатарында болды. Соғыс жылдары жарияланған баспасөзде Рахымжан Қошқарбаевтың ерлігі былай деп сипатталды. Олар Рахымжан мен Григорий 300 метр жердегі фашизм ұясы Рейхстагқа бораған оқ астынан 7,5 сағатта әзер жетіпті. Григорий Рахымжанды иығына шығарып, туды Рейхстаг қабырғасына неғұрлым жоғары тіккізгені өте қиынға түскені анық. Бұл өлімге бастарын тіккенмен бірдей ес екеніне ешкімнің де таласы бола қоймас. Содан кейін ақ жаудың мысы басылып, ендігі қарсыласу ешқандай да ақылға сыймайтынын түсінсе керек. Ал белгілі жазушы Борис Горбатов «Герой штурма Берлина» деген естелігінде біздің жауынгерлерді бүркітке не қыранға теңеуді доғару керек. Немістің дауылдай борап жатқан оғының астында жанкештілік танытып, Рейхстагқа жетіп менің көзімше жеңіс туын тіккен қазақ Қошқарбаевтың ерлігін қандай қыранға не бүркітке теңеуге болады, деп сұрақ қояды. Рахымжан батырдың ерлігін мұхиттың ар жағындағы Америкада жазған деседі. Бірақ дәл кеңестік идеология батырдың бұл әрекетін белден басып, берекелі еңбегін уақытында бағалай алмады. Ерлігі өзі өлгеннен кейін де талай тартыс тудырған есіл ер тек 62 жылдан кейін ғана лайықты бағаға ие болды. 2001 жылы халық қаһарманы атағы берілді. Ақмола облысында Рахымжан Қошқарбаевқа арналып тұрғызылған 2 бюст бар. Біріншісі 1983 жылы Целиноград ауданы Ақмол ауылында орнатылған. Ал екінші бюст 2024 жылы 19 қазанда халық қаһарманы Рахымжан Қошқарбаевтың 100 жылдық мерейтойына арнап туған жері Тайтөбе ауылында орнатылды. Ел үмітін ер ақтар, ер атағын ел сақтар демекші, батыр бабамыздың есімі мәңгілік сақталады.